Құрметті қонақты Павлодар облысының әкімі Болат Бақауов, Екібастұз қаласының әкімі Қайрат Нүкенов қарсы алып бастап жүрді. Алғашқы нүкте Екібастұздың екінші электр станциясы. Бұнда станцияның басқарма төрағасы Олег Новиков күтіп алып, керекті мағлұматтар берсе, бас электр қалқанында мән-жай мен пайдалану жөніндегі бас инженер Марат Бұлымбаев таныстырды. Биыл станцияның екі блогы да жөндеу жұмыстарынан өтпекші. Планируем ремонт. Екінші энергоблокта кеңейтілген ағымдық жөндеу жұмыстарын маусым айының 15-сінде бастаймыз. Жұмыс уақыты 50 күн құрайды. Ал тамыздың 10-ында 30 күндік ағымдық жөндеу жұмыстары бірінші энергоблокта басталады. Екібастұздық Раушан гүлдері туралы ақпарат бүгінде бүкіл Қазақстанға тараған. Сондықтан қаламызға келген құрметті қонақтар Гринхаус серіктестігіне соқпай кетпейді. Бұнда Тимур Асқарұлын кәсіпорынның бақылау кеңесінің төрағасы Дәурен Баймағамбетов қарсы алып, жұмыс барысымен таныстырды. Жылжыда күніне 25 мыңнан астам Раушан гүлдері кесіледі. Қазіргі күні 70 шамалы адам еңбек етеді. Апта сайын Мәскеуге, Астанаға, Шығыс Қазақстанға, Омбы, Новосибирскіге жібереміз. Ресейде ірі дилерлеріміз бар. Қажетті Раушан гүлдерін осыдан үлкен ауыр жүк көліктерімен әкетеді. Жалпы айтқанда өсірілген Раушан гүлдердің жартысы Ресей еліне жіберілсе, қалғандары қазақстандық қалаларға таратылады. Қазір уақытта қызанақ өсіретін жылыжай құрылысы жүруде. Красивый бизнес, да? Қазандарды және қазан жабдықтарын жасаумен айналысатын энергосбестрой серіктестігі өз жұмысын 2014 жылы бастаған. Зауыт директоры Серік Имантаев құрметті қонаққа мағлұматтар беріп отырды. Кәсіпорында бүгінде 200-ге таман адам еңбек етуде және өнімдері еліміздің және кеден одағына мүше елдердің сәйкестендіру сертификаттарын алған. Энергосбестрой қазақстандық кәсіпорындардың бұрын шетелдерден әкеліп жүрген жабдықтарын осында шығарып жеткізуде. Жалпы айтқанда импорт алмастыру бағытында тиімді жұмыс жасауда. Қазіргі күні олар отандық және ресейлік компаниялармен тығыз қарым-қатынастар орнатқан. Осы жерде MV зауыты директоры Болат Амурғалиевті өзі басқаратын кәсіпорынның жұмысы шығарылатын өнімдер жайында әңгімеледі. 1996 жылдан бері жұмыс жасап жатқан зауыт минералды мақта өнімдерін шығарады және еліміздегі ең ірі жылу оқшаулағыш материалдарды шығаратын зауыт болып саналады. Бұл серіктестік минералды мақта маттарын жіңішке және өте жіңішке талшықтардан базальтты маттарды жылу оқшаулағыш плиталарын өндіреді. Оның тұтынушыларының қатарында еліміздің ірі кәсіпорындары, көптеген қалалардың коммуналдық кәсіпорындары бар. Жылына 9 мың тонна шамасында өнім шығарады. Это вот на станции, на защиту котлов. Огнеупорные. Тимур Асқарұлының қаламыздағы сапары Қазақстанның вагон жасау компаниясында жалғасты. Бұл жердегі жағдаймен бас директордың орынбасары Берікбай Әміржанов таныстырды. Бұл кәсіпорын қазір қысқартылған жұмыс тәртібімен жұмыс істеуде. Сондықтан біз барған кезде зауытта тірі жан жоқ. Осынақ серіктестің жағдайы әлі де мүшкіл екенін түсінуге болады. Бұл кәсіпорынға қарағанда Проммаш комплект зауытында жұмыс қайнауда. Кәсіпорынның бас директоры Станислав Цупа құрметті қонақты басып, әрбір цехті аралатып, шығарылатын өніммен таныстырды. Бағыттаушы бұрмалар, дөңгелек өнімдері және жүк вагондарының арбашыларын шығаратын зауыт жобасы республикалық индустрияландыру картасы шеңберінде жүзеге асты. Орталық Азияда, Қазақстанда оның баламасы жоқ. Зауытта заманауи және жоғары технологиялық құрылғылар орнатылған. Бас директордың айтуынша, Проммаш комплект өнімдері ішкі нарықтың сұранысын қанағаттандырады. Зауыт Қазақстан Республикасы үкіметінің импорт алмастыру бағдарламасының тікелей қатысушысы болып саналады.